Эфирде республикалык радионун угай берүүгө. Күн жакшы болсун байлы юлдаштар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз сүйгөн исин күннен жарык деп аталган биздин радио берүүбүздө. Böyle yoldaşlar söyle tınlağınız Hasan Cemakulov'un Tuğan Yerde degen yatlağın. Tuğan yerin alemetti bir baska. Kereke yolda aşıp ütüldü. Aşı künler ketediler kayıt baska. Ölenlerden iyisi de şapkılaydı. Tuğan yerde şokraqka enkeysem, taza koğum körinedi tübinde, em tanıyman aru etip eslesem, özümde de turnalardın kubinde. Aytsa aytsın ademlerin bari de, yerler köp dep yarasıqlı ümitli, tınlanmaspan, inanmaspan bärine, ata yurttan ayrılman ömürü. Bek alısta tağı uçtu yıldızım, yetegenge kaldım yerde kol sozup, karamadı ol artına burulup, karanlığa getti yalgız tutulup. Suq ıstı yeni, sağa kaydarman, keşir meni şişimin dep aydarman. Eğer meni saklap tırsan, uzakta yanım şeken kaygılardı notarman. Eğer meni saklap tırsan, uzakta yanım şeken kaygılardı notarman. Seni süyüp neşe azap görgen men, seni izlep neşe yollar yürgen men. Izalardı artka da salap kaldırıp, men baktıma süyümdü örgen men. Zamanında aşpadım, gözlerine süyüm nurum şaşpadım. Ökünemin sen kasımda durganda, yüreğimde nege alıp kaşpadım. Ökünemin sen kasımda durganda, yüreğimde nege alıp kaşpadı. Menim yasım sanalmaydı yıllarman, yaşamda ölçenmedi yollarman. Meni süyüp saklap tırsan uzakta, süyüğümde ana salıp yerlarman. Meni süyüp saklap tırsan uzakta, süyüğümde ana salıp yerlarman. Bəli yoldaşlar, söyle tınlağınız, bizim belgili, ataklı, alimimiz bolğan, yatkan yeri yumsak bolsın, aşım İmam Mazemulu Şeyh Aliyev'tin Ömürlerdin tavısı degen makalasın. Makala 1969 yılda yazılgan.
Ноғай литературасы 14-100 йыллықта бірінші адымларын етіп баслаған. Ама бір заманда да өспеге амал таппаған. Мұтпаға болмаймыз, қалған аз санлы халқылардай болып, Ноғай халқы да шынты еркінлікті, әр яғыннан бүрленген культуралы яшауды, ем шешекейлене баратаған язба литературады, тек ұлы октябрден соң совет властының қолынан алған. Ноғай халқының литературасының туы 14-100 йыллықтың соңында 15-ші 100 йыллықтың басында бір хилы түрк тілес ұрулар алтын ордадан шығып өз алдына Ноғай ордасын құруман ен сол мәмлекетті Ноғайдың мәлес сезімінің өсуімен рас келеді. 15-ші 100 йылда Ноғай халқының ішінен ем шулатқан ерларыман асан қайғылы ем шал кейіз ерау шықты. Өз ерларыман халқтың көңілін аулаған, өлгенше қара халқтың қайғысын шегіп, оған нәсіплі яшау іздеген, асан ерауға халқ қайғылы деген атты да таққан. Қыранда киік яйлаған, суында балық ойнаған, оймауыттай тоғай егіннің ойна келген асын житаған, енде кеңес қылмадың, еннен елді көшірдің. 19-ші 100 йылдың ортасында яшаған қазақ оқымысы Чокан Балиханов асан қайғылыды Ноғайдың 15-ші 100 йылында яшаған икон философы деп білдіреді. 15-100 йылдың ем 16-100 йылдың басында яшаған Шалкиіз Ираудың поэзиясы Ноғайдың орта өмірлердегі поэзиясының үлгісі. Атақлы Шалкиіз Ирау Ноғай ордасында 15-100 йылдың аяғында билік жүргізген темірдің тұсында яшаған. Шалкиіздің шығарған көп ерларының бір кесегі халық аузында бізге жетті. Шалкиіздің ерларында Ираудың Ноғай халқы үшін яна ұрғаны ашық көрінеді. Шалкиіз Ираудың бай яратушылығы оннан соңы Ноғай ерауларына туыл екеш, қоңысы қардаш халқыларында да бірер ерауларына үлгі ем көрім болды. Кішкей Ноғай ордада Азау шаһарда туған Досманбет Ирау ем Еділ бойында яшаған Жиенбет Ирау да 16-ші 100 йылда яшаған Ноғай ераулары боладылар. Олардың поэзиясы ақында біз бұл статияда айтып болмаймыз. Ама сөйлігі күнде Азаулы Ер Досманбет әскер герауы екенін айтпаға боламыз. Ол өз елін, ерін, халқын сүйген өктем ем егерлі әскерші. Ол затқа яраудың сосы сөздері шәді. Елім күнім күре тат, тұяғың ман сенің ай айуан, қан баспаған күнің жоқ, тамағы кең бұ Азаудың басы тен. Ұзыны ұзын, кеңі кең. Ыстамбұлдан сол Азаудан несі кем? Қараңыда жүріп жол тапқан, бұз үстіне от яққан, бұзбай бұлан пісірген. Азаулының Ер Досманбет ағадың хан ұлынан несі кем? 17-ші 100 йылдықтағы Ноғай ерауларынан бізге белгілі болып қаз туған ерау табылады. Оның шоқырақ сесілі, көшлі поэзиясы Ноғай литературасына өз өмірінің игі қосымы еді. Қаз туғанның көп толғаулары йойылып бізге бір азғанасы етті. Ама оның Аштархан шаһарына айтқаны, Еділге толғағаны, қарағаштан қалын Ноғайым деген поэмасы Ноғай халқының әсінен әш кетпейік. Күнтуардан 17-ші 100 йылда қалмы ханлары басып келгенде, қастуған Еділ Ноғайларын яуға қалдырмай, Қобанға көшірген, туған өскен ері Еділді қастуған бұлай суретлейді. Толқысыған ана Еділ, толқысып менім ордам қонған жұрт, ботлашығы нұмардай, бос сазаны тоқлыдай, батлауығы шөккін түйе таптырмас, балығы елқы яптырмас, бақасыман шаяны түн ұйқысын таптырмас. Ятып қалған бір тоқлы, яйылып мың қой болған жұрт, ябағылы ястайлақ
Yarday atan bolgan yurt. Atamız bizim süyünüş, kiyev bolup bargan yurt. Anamız bizim boz tuğan, kelin bolup tüskön yurt. Endi bizden boz kaldı, ay hay sene edil yurt. Poet'tin sözlerinde kayde bir yürek ağıru, elin süyü ata babaları yaşağan yerde yauğa kaldırıp ketiyatırgan ademnin ışkı sezimleri körinedim. Asan Kaygılı, Şalkiyiz, Dosmanbet, Jiyenbet, Kastuğan en baskalar Ноғай eposunda da tuldırmağa katmasqan yeraular. Ноғайдын Эдиге, Мамай, Эр Тарғыл, Қазы Туған деген батыр герларының қилы ерлеріне айтылған герларының ерлары кіргізілгендер. Қобағыл ерінде Эр Тарғылда Әділ Султанда айтылған Сыбыра герау, Абдулқасым герау ен басқалар өз тұсларында ақиқатлай да яшаған ераулар болған болса да ярайды. Халқ аузынан сөз байлығымыз йылған сайын тағы да көп затлар белгілі болаяғына шек жоқ. Бәлі жолдастар, сөйлесіз тыңладыңыз, бізім белгілі атақлы әліміміз болған, ятқан жері жұмсақ болсын, Әшім Имам Маземұлы Шейхалиевтің «Өмірлердің тауысы» деген мақаласын. Әшім Имам Маземұлы Шейхалиев ятқан жері Мамықтан болғыр. Ол белгілі Ноғай әлімі, әдебиетші, фольклоршы, филология ілімлерінің кандидаты болған. Көп жылдардың бойында Қарашай Шеркес ілімі терген институтында әлім секретары болып құлық еткен, 14 ілімі кітапларының авторы, Қарашай Шеркес Дагестан республикаларының сыйлы әлімі, Россия Федерациясының Язушылар Союзының ағзасы. Ол Ноғайдың бұрынғы әдетлері, жолдары, тұрған тұрмысы ақында хабарламаға айлақ бексігін. Бүгін біздің қонағымыз Қарашай Шеркес жерінің Умар Али Үкіметлік университетінің Қарашай М. Ноғай филология кафедрасының доценті, филология ілімлерінің кандидаты Каракаев Юмав Иманниязович. Ол сөйле бізге Әшім ағайдың Ноғай фольклорына, адабиятына, әлемелік құлықларына өлші болмастай бек пайдалы үйкон үлісін кіргізген ақында толы хабар береді. Сонымен бәлі радиотыңлаушыларымыз приемниклеріңіздің янына жуық ем ерулі болтырыңыз, бас хабарымызды басылаймыз. Міне 2 жыл жуық Әшім İmam Mazemiş Kaliyev bizim aramızda yok. Onun yokluğu onu tanıgan adamlarga bütün de ilmi kulakçılarına pek sezledi. Ben özüm Haşim Ağay'ın makalalarını tanıp başlaganı 1967 yıllar. Sonra son özüm tanıp ben onu tanıdım 69 yıl. Onun kalay olganını aytayım, ne desi ol benim esimde ömürge kalgan. 1969 yılın oktyabr ayının ızında mağa ауылға қайтпай керек болды. Мен о заманда Қарашешкеш госпединститутқа түскен едім оқымаға. Ем сол бері қайтып баратқанда мен Черкесскеге келіп Базиль апасы Шабужайловтың үйіне бардым. Заманым бар еді. Апасы өшпен сөйлеп отырған заманда есікті ашып көзілдіріклі яс арқай біраз еркек кірді. Оған дейін мен оны көрген жоқ, сол бері bu kolun sözlü bana Әшім Чикалиев osı bir yasımda man ünün yok ban dedi bu. Ben de özüm atımda aittim de ben de aittim ben de 23 yaşında ünün yok ban. Sütüp küldük şovumuzda Fazil Apasevşip'in oldurup sonunda biz özümüzün sözümüzü böldük Fazil Apasevşip'in. Әшім özünün havarını aittip basladı. Bek seyirledim ya soğa göre beni biraz oldurup zaman bolgan zaman göre onu tınladım. Ol son zamanda Пятигорсктан Наталья Владимировна Копиевадан келеатыр екен. Наталья Владимировна Копиева ол Кері Кавказда белгілі литературовед, ем көшіруші. Сол көрі Әшім онда хабарлады. Қайтып Наталья Владимировна жолыққанын, Мезеттің ақында сөйлегенін. Сөйлегендер олар о заман менің есімде қалғанша эпостың ақында, Ноғай эпосы да көшірмей керек, ем көшірушілер кімдер болмай керек деп соны ақында айтты. Сол көшірушілердің тұқымлары белгілі көшірушілер Наум Гребнев, Владимир Державин ешті есімде болды. Ол сондай көшірушілердің ақында ол, сол көшірушілердің ақында айтты ол. Маға бек қызықлы еді, ама менің заманым таңқы болған себепілі мен бұларын екеуін қалдырдым да кеттім. Сонымен көп заман біз ол
Өлгөнше дейм Әшім мен біз айқасып келдік. Айқасуларымыз бізім бұл ағалы мен аға мен інілі дейді. Не десе, мен бек сыйлайтын едім оны. Мен айтпаймын, еркектердің арасында сүйу бар деп. Ама мен оны бек сүйетаған едім, үшін айтсам. Сол көрі сыйлайтын едім. Ем, сол сүйімді мен артемді оға көрсетіп. Не десе, Әшімде әлемлер бізім арамызда, бізім халқымыздың ішінде бек аз расады. Не десе, ол оның мақалалары, оның еткен құлығы, құлығына біз әлде өкінішке тиісті мәне бере алған жоқпыз. Е, оның ақында да біз сөз ол өлгеннен соңда бек аз естілейміз деп менің есіме келеді. Айып етпесін, мен тыңдайтын адамдар. Мен бір жерде Әшім өлгеннен соңда сұраған едім біреулерден. Ей, сен Әшімді білесің бе? Әшімнің не қайда құлықтары бар деп. Оның туған ауылынан да, туған ауылының адамдары да өкінішке өкім деп менен сұрайды. Оң, осы өр міне бір-бірде яның ауырыйды. Неге міне сондай адамның ақында оның туған ауылында білмейді. Мен айтпаймын, кең шөлде, бізде кең шөлде, Ноғай шөлінде оны көргенлер де бар, ем ардайымды оны ескере танылар да бар, ем айта танылар да бар. Ама өкінішке оның құлықлары ақында көп бізікілер білмейді. Ем Ноғай ілмесі, Ноғай ілмесі. Егердім түзілген болса, соңғы заманда біз айтатан болсақ, Ноғай ведене деп айтатан болсақ, соның негізінде мен бір жерде еске түсірмеген Абылхан Шашенбек Жайбековті айтпаймын, ама басқа бір кесек әлімдерді, ама Ноғай веденің түзілуі, өрленуі ең басты мен санаймын Әшімнің атымен байланысты. Не десе, бек үйкен, бек мәнелі, бек Ноғай халқының яшауына, оның самосознаниесін көтеруіне, самосознаниесін деп мен орысша айтамын, өз ақыл аңламын көтеруіне Әшімнің құлықлары бек пайдалы. Еділі пайдалы болып қалайықлар. Әшімнің құлықлары, мен бәрісінде айтып олдырмаймын, бүйірді ең басты, ең мәнелі құлықларын бірісі оның әлбетті Нагаси Грейский епостеп айтылып, 1994 жылға шыққаны, ол оның ілмілік әрекетінің тамамы болады деп санымы болады. Саулай оның еді таңғылы, мен айтпаймын, ол епосты тергеген деп. Мен бұл жерде айтпай керекпін тағы да, ол бізім жазудың ақында ең біріншілердің бірісі болып, Ноғайларда жазу болған деп, ол сұрауды ол көтерген. 50-ші жылдарда. Әлге дейінде бізім біргесек әлімлер, бөтенде жас әлімлер, өздерінің мақалаларын жазған заманда бізім Ноғай халқында жазу болмаған деп те айтпаға егерленеді. Ол бір. Екінші, жазудан басқа бізім мұтылып бара жатқан бізім ерауларымызды, шайырларымызды, айтайық шайдерлерімізді Әшім бізге қайтарып әкелді. Шалгизді біз бүгін білеміз, не десе оның ақында бірінші болып, егердім біріншілердің бірінші болып Әшім оны тағы да қайтарып айтты. Асан қайғылы болсын. Яда басқа бізім бұрынғы революция дейін жасаған бізім ерауларымыз, олар оның өсиеттен кітабында сөйледілер бізге. Сол көрі бүгін кітаптар, мен айтпаймын оның жазға шығарған бізім Ноғай халықтарында қатынасқан, оны соң міне айт десеңіз айтайым деген кітабы, ол бәрісі фольклормен байланысты. Сол көрі мен олардың ақында айырым бір айтпау болақ. Мен мұны қысқартып айтып кетемін. Тағы да бір мәселеді көтерген ол Ноғай әдебиетінің, Ноғай жазу әдебиетінің сапаты ақында. Ол шынтылайды, былай айтқанда, литература өт болып қалмай, ол бізде критикті еді. Ама критикады ол басында басылады да, мені сынап қарап сырласып те кінегасы оның ақында айтылады. Ноғай әдеби, ама бізде бізім Ноғай жазушылар, ол Әшім айтқандай, біз бір-бірімізді танимыз. Әрдайымда бір-бірімізге тубура көзінде айтпаға, міне сенің мынауда жетіспеуің бар деп айтпаға, біз ташанамыз. Сол көрі айтпаймыз. Сол көрі міне тура Әшім айтқанда критика болмадықша, бізім Ноғай литература өспей жүр, өсуі де жоқ. Сөйле Ноғай литературасын ақында айтсақ болсақ, ол басқа мәселе. Ама Әшім еткен құлықлары бір заманда да Ноғай халқының есінен таймаға керек тұл. Бұл үйлістар сөйлі тыңлаңыз Юмаф Қарақаевтың 200-лі туылман деген ятлауын.
Ömürümge eki yüzlü tuğulman. Yamanlası bir adamdı bir adam. Men kosılıp yürmen birge yauman. Tisizge yala yağıp el elden. Ömürümde eki yüzlü tuğulman. Neden kerek eki yüzlü bolmaqlıq? Aşı sözün tura közge aytamay. Öş alayım dep. Ымтыламан бірерді мен, есте тұтып ашу сөзді айтқанға. Туралықты күсейтаған елден мен, турашылды санамайман дұшпанға. Досы йоқтың йоқта екен тынысы, ылы йоқтың йоқта екен енісі, елі йоқтың йоқта екен анасы, сосыларсыз әдем яшап болар ма? Сімсік болып яуған ямғыр сияқты, юрегімге ауыр юктей қонады, Туған жерін тастап кеткен қаяқта рахат тауып яшаймын деп оңады. Bəli yoldaşlar, sonuman bizim bugünkü radio verumu sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.